Assalamualaikum Алаш елі. Елорданың әсем келбетіне тамсанып келем. Қараңыздар, не деген әдемі қала. Бұл қаланы асықпай араласаңыз, тылсым дүниенің барлығы бар. Мәселен, мен дәл қазір мына музейге келдім. Әрине, жаңа музей. Бірақ қолына қару алып ел қорғаған батырларға тиесілінің бәрі осында. Ендеше бірге аралап көрейік. Елімізнің тарихындағы тұңғыш Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің әскери тарихи музейі осыдан 6 жыл бұрын, 1 желтоқсан күні ашылған. Бұл жерде қазақ халқының батырлық жылнамасы болатын барлық жәдігер жинақталған. Музей 2000 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың сәулеттік идеясымен салынған ғимаратта орналасқан. Ежелгі кезеңнен бүгінгі күнге дейінгі қазақ халқының әскери тарихынан сыр шертетін ескерткіштер, сирек кездесетін экспонаттарды өз қорына жинақтаған музей 5 қабаттан тұрады. Жалпы музейіміздің негізгі мақсаты өскелең ұрпаққа Қазақстан Республикасының азаматтарына патриоттық тәрбие беру болып табылады. Бұл іс қазіргі таңда өте маңызды, себебі көкірегі ояу, рухы биік азаматтар ғана мәңгілік елдің негізін қалай алады. Музей ішін аралап жүріп, кешегі бабалардың ерлігі еріксіз көз алдыңа келеді. Кейде мұң, кейде бақыт, кейде шаттық, кейде мақтан кеудеңді кернейді. Жақ оғының жебесінен бастап, бүгінгі күннің озық әскери қаруларына дейінгі барлық жәдігер қазақ деген халықтың тарихынан сыр шертіп тұрғандай. Көне тарихи қару жарақ залына бара қалсаңыз, ердің 5 қаруға түгел орналасқан. Айтпақша, сол 5 қару дегеніңіз не? Оның маңызы қанша? Тарқатып көрейікші. Әуелі батырдың анықтамасы мен миссиясы не екенін біліп алайық. Батырлар деген көшкөрлі қоғамда ерекше әлеуметтік топ болған. Бұлар кәсіби жауынгерлер, сол самурайлар сияқты, рыцарлар сияқты Европадағы. Бұлар өмір бойы тек жауынгерлік іспен, әскери іспен айналса, елдің тәуелсіздігін қорғайды, елдің бостандығын қорғайды, елдің ішіндегі тыныштықты қорғайды. Жорықта, әскери істе, соғыста жүретін кәсіби жауынгерлер. Ер деген көне түркі заманынан батыр жауынгер деген мағынаны да береді. Ер адам, еркек адам дегеннен басқа. Міне, елін, жерін қорғаушы, ердің 5 қаруы түгел болуы тиіс. 5 қару дегеніңіз, қазақ батырларының қолданған жауынгерлік қарулардың жалпы атау. Тікелей анықтамасы осы. Және әрбір қарудың өзіндік ерекшелігі бар. Бірін-бірі алмастыра алмайды. Бұл 5 қаруға халқымыздың баса назар аударуы бекер емес. 5 қару деген сол біздің батырларымыздың кәсіби құралы. Неге олай бесеу болып бөлінген? Өйткені бұл 5 қарудың әр қайсысының өзіндік жарақат салу әдісі бар. Олар бірін-бірі ауыстыра алмайды. Сонымен нақты бесеу қайсы? Ол қарудың атауымен емес, соғыста қолданатын даралығымен бөлінеді. Әуелгісі кесу қаруы, яки қылыш. Семсерде кесу құралы болмақ. Оның қанжар, сабы секілді тағы да бірнеше түрі бар. Демек, 5 қылышты алып, жігіттің 5 қаруы түгелдеуге болмайды. Екіншісі шабу қаруы. Шабатын қару айбалта. Жауынгерлік балта, келте сап деп кете береді. Үшіншісі түреу арқылы қарсыласқа жарақат салатын қарулар. Түреу дегенде бірден ойға оралатыны найза. Найзадан бөлек сүңгі, жыда дегенде түреу құралдар бар. Төртіншісі шоқпар бастаған соғу қарулары. Мұнда да шоқпардан бөлек күрзі, бос мойын шоқпар, сылқетер деген ұру қаруларын айтуымыз керек. Соңғысы ату құралы. Бүгінде ежелгі ату қаруы десеңіз көбіміз садақ деп ойлаймыз. Әрине қатай емес, алайда қарудың негізгі аты жақ. Адырнасы, кермесі, оғы, жебесі сынды жақтың барлық бөлігін қоса алғанда, тіпті қорамсаққа дейінгі барлық бөлшекті жиып теріп, бірақ садақ деп атағанын ойдан шығармауымызға жетті. Найза, ұшы істік, металдан істелген ұзын ағаш сабы бар, қадалғыш немесе лақтырмалы соғыс қаруы.
Алғашқыда ұшы ұшталған таяқтан жасалады. Бертін келе ұзындығы 1,5-5 метрге дейін жететін ағаш сапқа тастан немесе сүйектен, металдан үшкір ұш орнатылған түрлері шықты. Қазақ батырлары мен жауынгерлері де найзамен қаруланды. Ес білгелі батырлар жырын оқыған боларсыз. Әрбір жырда қазақ жылқысы мен батырдың бес қаруы толыққанды сипатталады. Сөзіміз дәлелді болсын, бірлекілі мысал келтірейік. Доспанбет жырауда алты құлаш, ақ найза, ұсынып шаншар, күн қайда десе, Махамбет ат жігіттің майданы, қылыш жанның дәрмені, өлім хақтың пәрмені деп өлеңге қосады. Базар жырау алмас қылыш асынып, жебесі болат найза алған деп толғатады. Емен сапты болат найза сынды дейді оңғысынан тіркесі Абыл ақынның жырында жазылған. Демек, жырдың барлығында дерлік қарудың сипаты мен қалай жасалатынына дейін қамтылып тұр емес пе? Осы біздің ұлан ғайыр жерімізді бес қарудың көмегімен батырларымыз қорғады. Батыр сөзі түрік маңғолдың бахадыр деген сөзінен шыққан. Аударғанда батыл, ер жүрек деген мағынаны білдіреді. Сонымен қатар осы батырлардың бастау алатын кезеңі түркі кезеңі екен. Яғни ол 5-7 ғасырларға тиесілі. Ол кездерде нақты бір батырлардың аты аталмаса да, сол кездегі тұлғалардың ерліктері, батырлықтары туралы жазылған мәліметтер бар екен. Қылыш шауып түсуге ыңғайланып, болаттан істелген өткір жүзді, ұзындау келген тұтқалы имек қару. Қылыш негізінен атты әскер қаруы. Қылыш ерте заманда жауға қарсы соғыстағы басты құралдардың бірі болды. Біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші мыңжылдықта әр жерлерде пайда болған. Бұл бес қару түрі негізінен өзі көшпелі халықтарда өте көне заманнан пайда болды. Осы сақ біздің ерамызға дейін 1-ші мыңжылдықтың ортасынан пайда болды бес қару түрі. Содан бері 19-ші ғасырға дейін отты қаруды кеңінен қолданысқа енгенге дейін біздің қазақ жауынгерлері қолданып келген. Ежелден басталған осы атау бүгінге дейін өзінің құндылығын жоғалтқан жоқ. Ендеше бүгінгі бағдарламада сол бес қарудың бір парасын түгендеп шығайық. Айбалта ұзын сапты, өткір жүзді, жартай бейнесіндегі соғыс қаруы. Орта Азия мен Қазақстанға айбалта ең бері дегенде 14-15 ғасырларда тараған. Сабының оңғыдан өтер екі жағы темір құрсаумен шегенделген. Жергілікті ұсталар айбалтаны қошқар, мүйіз, ою өрнектермен безендіруді ерекше өнерге айналдырған. Бабадан қалған қару жарақты түгендеп ұлттық музейге келдік. Мұнда 18-ші ғасырдан басталатын қару жарағы өте көп. Бәрі көшпенді халықтарының әскери құралдары. Мәселен, менің артымда тұрған қалқан 18-19 ғасырларға тиесіл бұйым. Коллекция жинаушы Азат Әкімбеков музейге келіп табыстаған екен. Бұл қалқанды неге көшпенділердің қалқаны дейміз? Жалғыз себеп, көшпенді халықтарының әскерінің барлығы дерлік атты әскерлер болған. Ал ат үстінде көлемі шағын әрі арқаға іле салуға ыңғайлы домалақ қалқан керек емес пе? Тіпті кесуге, соққыға арналған қарулар да шағын болатын. Рас, жаяу әскер мен атты әскердің қаруы екі бөлік. Оны да ұғып алуға тиіспіз. Жалпы, атты әскер жер талғамайтын, жауға тұтқиылдан жылдам тиісе алуымен бағалы. Алайда, ат үстіндегі ұрыс жаяу қырғыннан әлдеқайда қиын. Сондықтан ат үстінде ыңғайлы болу үшін қаруы да қолайлы жасалған. Мәселен, тік семсердің ұзын жүзі жауыңды жақындатпай-ақ сұлатып салуға мүмкіндік береді. Бірақ ат үстінде қолдану ыңғайсыз. Сондықтан атты әскер көбіне қайқы қылыш қолданды. Көшпелі халықтарда түрк заманынан бастап, сол 5-8 ғасырдан бастап, ана семсер қылышқа
қайқы қылшық айнала бастады. Алдымен оның сабын кішкене бұла иіп жасай бастады, бұла бір жүзді қылып жасай бастады, бетіп шабуға оны. Содан кейін оның басын қайқы қылып бастады. Не үшін? Ол жаңағы жайғаны бұлай шапқандынан көрі, бұлай кесіп шапқан бетіп келіп. Бұлай бетіп кесіп шапқан, ол оның несі көбірек, күш көбірек болады. Ол мысалы бұлай шапқанда, осын шағана денеге кіретін болса, анамен шапқанда ер тоқымға дейін кесіп түсу мүмкін. Күшті алмас қылыштарымен. Сондықтан атты жауынгер, және де ол жеңіл болды бір жағынан. Жеңілді, бірақ кесу күші жоғары. Қайқы қылыш. Қылышпен қынада шебердің ешқандай таңбасы берілмеген, және де тапсырыс бойынша қолдан жасалған. Соғу әдісі арқылы қылыштың негізін болаттан жасаған. Шебердің бір ерекшелігі қынаптың басынан ұшына дейін әр түрлі әдіс тәсілдермен үш жеріне 8 бұрышты жұлдыз бейнеленіп, және екі басты бүркіттің екі жағына екі найза бейнеленіп көркемделген. Аң стилінде қолданылған зооморфты элементтер де кездеседі. Қынаптың іші матамен көмкерілген, ал балдағы құйма техникасы арқылы күмістен жасалған. Қылыштың сабы күмістен жасалып, ұштығында көздері бар 8 гүл күлтесі бейнеленген өрнек берілген. Гүл күлтесінің көзі темірден жасалыпты. Қайқы қылыш салтанатты шеруге алып шығатын қарудың бір түрі. Дәуірі 18-ші ғасыр. Жасалған жері Орталық Азия. Материалы және техникасы: ақ түсті металл, болат, алтын жалатпа, қалыптама, ширатпа, қол еңбегі. Көлемі 85,3 сантиметр. Салмағы 1400 грамм. Орналасқан жері Қазақстан Республикасының ұлттық музейі. Сөз басында жігіттің бес қаруы дедік. Халқымызда бес қару қастерлі ғұм. Ер азаматтық миссиясын арқалаған әрбір жан жанында кесу, шабу, түйреу, соғу, ату арқылы жауына жарақат салатын қару жарақпен жасақтанған. Яғни қылыш, айбалта, найза, шоқпар, жағы түгел болуы тиіс. Жақ дегеніңіз кәдімгі садақ. Аталған қарулардың әркімнің икеміне қарай жасалып отырған. Кейбір батырларды семсерлі батыр десе, кейбірін сүңгілі деп жатады. Сүңгі найзаның бір түрі. Отты қару шыққан соң мылтық та жігіттің бес қаруының қатарына қосылды. Түркі тілдің кейбір топтарында жақ жай деген нұсқасы бар. Өйткені түркі тілінде и мен г, к, и деген ауысып қолдана беретін несі бар, дәстүр бар сондай. Сол жаңағы жай, жақ, сол бір атау, бірақ әр түркі тілдің әр тобында әртүрлі қолданылады. Жақ деп аталған. Кейін оның садақ атаулының себебі, садақ деп сол жаңағы жақты салатын қабын атаған садақ деп. Бірақ бұрын кезде жорықта жүргенде, соғыста жүргенде, бұл енді киелі зат болғандықтан кейін жауынгерлік қару. Оның атын атауға болмай, оған бұл жаңағы бір қосымша жанама атпен атайтын болған. Мысалы, ол қазақтың жалпы түркі халық дәстүрінде киелі заттың өз атын атауға болмайды. Сондықтан оның негізгі атауы жақ. Сол бұл ату қаруы. Көшпелі жауынгерлер өте ерте заманнан сол керемет садақ жақпен керемет ататын мерген халық ретінде атағы шыққан. Бұл ату қару. Кейін жақты бергі заманда мылтық ауыстырды ату қаруында. Қазақтар мылтықты 16-шы ғасырдан бастап қолдана бастаған екен. Ал 17-шы ғасырларда қазақтың әскерінде осындай мылтықпен қаруланған жүздеген жауынгерлер болған екен. Және де осындай отты қаруды Хиуадан, Ташкенттен және де басқа да аймақтардан әкеліп отырған. Біздің шеберлеріміз мылтықтың кейбір бөліктерін өздері жасай алған болатын. Және де осы мылтықтың екі тіреуші, төменгі жағындағы екі тіреуші, бұл біздің шеберлеріміздің мылтық жасауға қосқан үлесі. Отты қару пайда болғаннан соң ол да
ату қаруы ретінде бес қарудың түйінін түйді. Мылтық жасау үшін асқан шеберлікпен темір балқыту тиіседі. Оның өлшемі оқ дәрісін жасау бөлек бір технология. Сондықтан мылтықтың пайда болуы әлемдегі айтулы жаңалық болды. Бүкіл жаһан жұртына дүмпу әкелді. Отты қаруы бар әскер алдырмас қамалдай болды. 14-15 ғасырларда алғаш рет аркебуза, кулеврина, пишал деген атпен Еуропада белгілі болды. Қызығы, мылтықта 15-16 ғасырларда қазақ ұсталары қолдан соқты. Оның иққа тіреп атуға ыңғайлы ағаштан жасалған құндағы, оқтығы, шүріппесі, шаппасы, пілтесі, жерге тіреп қоятын тіреуіштері болды. Мылтықтың қазақ арасында пілтелі мылтық, жалғыз ауыз, қос ауыз, жезді ауыз, көкбірен, бытыралы сияқты түрлері болған. Пілтелі мылтық 16-18 ғасырларда жоңғар басқыншылығына қарсы соғыста қолданылды. Біздің бабалар көрген алғашқы мылтық осы. Қазір бұл қарудың жүздеген түрі бар. Жетіліп, бір мезетте бірнеше оқ атуға болатын түрлері әлі де соғыс қаруы ретінде бағалы. Ал бізге қастерлісі әрине садақ. Ежелден аңшылық және соғыс қаруы біздің жадымызда ерекше сақталған. Қазақ мергеніне бекерден бекер төр бермейді. Әрбір садақшының қоғамда өзіндік орны бар еді. Садақ жебесімен. Садақ қазақ қаруларының ең көне түрінің бірі. Жақ 5 бөліктен құралып жасалған. Садақтың пішіні толқын тәріздес. Садақ жыланның қабығымен қапталған. Әрбір элементі әртүрлі сүйек, мүйіз, ағаш, тарамыс, тері материалдардан жасалатын бірнеше элементтерден тұрады. Садақтың жебесі екі қырлы металдан құйылған. Дәуірі 18-ші ғасыр. Жасалған жері Отырар қаласы. Материалы және техникасы ағаш, метал, сүйек, жылан терісі, жіп, өңдеу, жону. Көлемі 150 сантиметр. Орналасқан жері Қазақстан Республикасы ұлттық музейі. Қазіргі күні кім қай елдің әскері екенін киген киімінен аңғарамыз. Елінің туы, таңбасы да әскери киіміне салынып қояды. Ал бұрын қайтты. Ежелгі әскердің негізгі белгісі қалың қолдың ішінде көрініп тұратын ту мен сауыт сайманы болатын. Жақын ұрыс жиі болатындықтан сауыт көбіне темірден, болаттан, шойыннан жасалды. Садақтың оғы, қылыштың жүзі, найзаның ұшы дарымас үшін. Сөзіме дәлел болсын. Осы музейдегі біраз жәдігерлерді көрсетейін. Мынау темірден құйылып жасалған дуылға. Өткен ғасырдың орта беліне дейін кәдеге жарады. Батыр сауытының жеңсесі. Мұнда да темірден құйылып, кейін матамен, былғарымен қапталған. Дәл осы секілді шарайна мен иық тағар тұр. Үшеуі де 20-ші ғасырға тиесіл мұралар. Жарақтың да түр-түрі болды. Дәл бүгінгідей салтанатты шеруде киетін сауыт сайман бөлек болса, соғыста киетін сауыт басқаша болады. Салтанатта жарақ көбіне ауыр металдан жасалып, азаматтың сипатын көріктететін. Ал соғыс киімі жеңілдеу болды. Торлы сауыттар нағыз соғыс жарағы. Бүгінгі күні әскери киімдердің қос-қостан болуының сыры әлімсақтан келе жатқан дәстүр. Біз қару жарақ деген сөздің түпкі төркінін де аңғара бермейміз. Олай қарағанда мән беретін дүние емес сияқты. Бірақ екі сөз екі түрлі мағына береді. Қару дегеніңіз қарсыласқа шабуыл жасайтын құралдар. Яғни қылыш, семсер, қанжар, найза деп кете береді. Ал жарақ дегеніңіз қорғаныс жабдықтары. Демек сауыт, дуылға, жеңсе, балтырлық тіпті қалқанның өзі де жараққа жатады. Бүгін осылардың аражігін ажыратып бердік. Қос музейдегі маңызды қару-жарақтарға тоқталдық. Дегенмен көрермен міндетті түрде музейге келіп, әр жәдігерді көзбен көріп, тыққан тылсыммен қуаттанып қайтыңыз. Себебі мәңгілік ешкім жоқ. Бәрінің дәурені өтеді. Ал бір жәдігер бір ғұмырды баян етеді.